Көптеген қазақстандықтың баспанасы әлі жоқ. Алматы мен Нұр-Сұлтан қалаларында бұл ең өткір мәселеге айналып тұр. Бір пәтерді мемлекет тарапынан алуға кезекте тұрса, басқалары үйге қажетті соманы жинап жатыр. Оған дейін жұрт пәтер жалдап тұруға мәжбір. Соңғы кезде баспана бағасының шарықтауына байланысты жалға беру құны да біраз өсті. Оның басты себебі неде? Мемлекет ахуалды реттеу үшін қандай қадамдар жасамақ? Бұл туралы біз бүгінгі бағдарламада айтамыз. Арнастар эфирде өзекті. Ұлттық статистика бюросының жариялаған мәліметтеріне сүйенсек, жыл басынан бері пәтерді жалға беру құны 13,2%-ке артты. Алайда бұл нарық мемлекет тарапынан реттелмегендіктен, азаматтар ай сайынғы пәтер бағасын тіпті 20-30%-ке дейін өсіріп жатқан жағдайларда аз емес. Елордада бұл тенденция маусым айынан бастап байқалады. Қыркүйек қазан айларында баға одан да қымбаттады. Көктемде бір бөлмелі пәтерді 90-100 мың теңгеге жалға алуға болса, қазір оның құны 130-140 мың теңгеге жетіп қалды. Мамандардың айтуынша, баға шарықтауының бірнеше себебі бар. Ең басы ол ірі қалаларға көшіп келіп жатқан азаматтардың саны. Жалдамалы пәтерге деген сұраныс жоғары болғандықтан, иелері еш кедергісіз бағаны көтере береді. Амалдың жоқтығынан жұрт оған келісуге мәжбір. Пәтерді жалға алатындар коммуналдық қызмет төлемдерінде өтеу керек. Тарифтер бір жыл ішінде 3%-ке өсті, ал су мен электр энергиясы шамамен 7%-ке қымбаттады. Биыл қоқыс шығару құны 15,13%-ке өсті. Домофон компанияларының қызметі 3,12%-ке қымбаттады. Ал ыстық судың бағасы 1,14%-ке артты. Жағдайды реттеп, жастарға баспана алуға жәрдем беру үшін мемлекет тарапынан жалға беру бағдарламалары жыл сайын жүзеге асады. Жақын арада Елордада осы жоба бойынша 1000-нан астам пәтер берілмек. Бағы жанып осында үйге қол жеткізгендер айына 5-15 мың теңге ғана төлейтін болады. Бұл баспанада 5 жылға дейін тұруға мүмкіндік бар. Бағдарламаға 29 жасқа толмаған азаматтар қатысуға құқылы. Олар соңғы 6 жылдағы табысын растау керек. Баспананы жалға алған отбасы пәтерде тұрмай қойса, оны босатуға тиіс. Осындай пәтерлердің көлемін ұлғайту үшін мемлекет құрылыс компаниялармен арнайы келісім жасаспақ. Үкімет кәсіпкерлерге сатып алу құқығынсыз жалға берілетін тұрғын үйлерді салуды ұсынады. Баспана қолданысқа берілгеннен кейін бұл компаниялар өздері жалға беру сомасын бекітеді, ал мемлекет ай сайынғы төлемді субсидиялайды. Нәтижесінде сатып алу құқығынсыз жалға берілетін үйлер саны қазіргіден әлдеқайда көп болады. Назарларыңызға рахмет, эфирде келесі жүздескенше.